Армысыз ба? Біз қазір Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданына қарасты мал шаруашылық қыстағына келіп тұрмыз. Міне, мына үйде бүгінгі біздің кейіпкерлеріміз тұрып жатыр. Олай болса, барып танысайық. Міне, үй иелері тұр екен. Сәлеметсіздер ма? Сәлеметсіз. Қалдарыңыз қалай? Гүлназ. Майра. Майра, тоқтасын, Гүлназ. Ауылдарыңыздың табиғаты әдемі екен. Мына бала неге жылап жатыр? Со кішкентай баламыз деп сүндетке отырғызып жатқанбыз. Сол бүгін қонақ шақырып, үстінен келіп қалдыңыз. Осы жерде ма бала? Иә, осы жерде. Ой. Атың кім? Ой, атың кім? Атыңды айта ғой. Әтеңе айт атыңды. Айтатын. Айт жақсы. Атыңды. Ертең үлкен жігіт болып кетесің, саған ақша береме, қазір машинадағы қой ақшам, сосын көріндік менен. Рахмет. Майра, мен көмектесейін сізге, отыра бермей. Ой, жоқ, болды мен өзім. Дайындайсың қазір мен. Сіздер қордаққа үлкен қылып кеседі екенсіз, е? Иә. Біздің енді мен Маңғыстаудыңызым ғой, бізде мынадай қордақ салғанда кішкентай қылып турайды картопты. Сосын ішек қарын қосады. Сізде ішек қарын қоспай ма? Жоқ. Етпен ғана ішемін, осындай үлкен-үлкен қылып. Мына жерде шыбын көп екен, а? Иә, тек шыбын көп, осы жерді мына есіктерден ашып қоямын. Сеуіп, улап тұратын шығарсыз. Бой бермей ма? Тұрамын, иә. Бой бермейді. Бәрі бір келеді, бітпейді ғой шыбындар. Жалғыз өздері осынау ен далада бір түтін болып қоныстанып отыр. Өйткені малды семіртіп, жағдайын жасау үшін шөбі шүйгін, табиғаты тамаша жазық дала керек. Сіздер келгенше таңертең сауық дайындап қойған. Неге ыстық бұра? Ыстықтаса бөлмейді ғой. Ошаққа ыстық аласыз ба? Иә, ошаққа ыстық. Күнеге бөлмейді да, суық болса. Күніне қанша сиыр сауасыз? 6-7 сиыр сауам. 6-7 сиырдан мына екі кішілік сүт аласыз, иә? Иә, екі кішілік сүт аламын. Асауын сиыр сонда 6 уақ па? Көп сияқты ғой. Көп, оның бәрін сауа алмаймын ғой. Көп сиыр, былтыр 10 сиыр сауам, биыл 5-6 сиыр сауам. Бар құнарын алып қояды, иә, сонда майға кетеді де құнарсыз сүт болып қалады ғой, сонда іше бересіз. Иә, мына жақ құнарсыз болады. Ол мына сүтпенен айран үйтіп құрт. Ішпейсіз, иә? Шайға қоспайсыз? Жоқ, шайға қоспаймыз. Күнде осылай сүт тартасыз ба? Иә, күнде сүт тартамын. Күнде сиыр сауып өстіп сүт. Күнде таза қаймақ жейді үйдегілер. Иә. Жаңағы кішкентай кешегі сүндетке отырылған балам. Иә.
свежий қаймақ, мынандай сүйік қаймақ жейім деп сөйтіп, мына бір күннен кейін қатады ғой. Бүгін тартпасаң, ертең қатады бұл. Оны жемей, мынандай сүйік қаймағын жейім деп жылайды. Сол үшін күнде тартамыз. Бізде қолмен жасалады ғой бәрі. Қолмен үстіп. Қолмен, жүрекпен. Дәбін көрейін, е? Қандай дәмді. Маған кеп, мен қаланың қаймағын қалай жейін? Yes, болсын. Ауылда жүрсек те Инстаграмға жұмыс жасап қойық. Ол да бір жұмыс кәдім керек. Осында жерге шықсаң, Инстаграмға есеп беру керек. Қыздардың жұмысы ауыр негізі, өте ауыр. Біз қазір шелпек пен бауырсақ пісіруге дайындалып жатырмыз. Жеті шелпек, е? Жеті шелпек. Тоқтасын екеуіңіз сол кішкентай кезден танысыздар ма? Иә, біз 10 жас кезімізден танысамыз. Сол кезден бір-біріңіз жақсы көресіздер ме? Көрші отырамыз. Шында? Қайнатам бір қарындасы болды сол кісі. Осы қызды келін қылып аламын, келін қылып аламын деп айта беретін содан. Тоқтасынға айтады екен ғой, осы қызды алып кел, осы қызды алып кел деп. Сонын ол келіп жүретін, мен өйтіп ойламайтын, бірақ сен келін қылып аламын деп айтсам, мен ұялып қалатын кәдімгідей. Негізі 19 жасында күйеуге шықтым. Енеңіз жайлы адам сияқты қарап отырсаң, бірақ қатал ма арасында қалай? Мына жерің дұрыс емес деп ол кісі мен түк қағып елеп болмаса басқалай бірдеңе айтқан емес. Сәлем саласыз ба әлде? Иә, күнде азанда тұрғаннан кейін. Көрсетші, қалай саламын? Былай ма? Былай салам. Үшінші қыз дүниеге келген кезде жаман болдым. Ойбай, ол болса екен деп ойлап жүргенмін. Қайсы үшінші қыз? Үшінші қыз жаңағы Алина деген қызшы. Ойбай, тағы қызықтып қойдым ау, мен төртіншісі қызық болады деп уайымдап кәдімгідей сөйттім ғой. Ана бір кісі болған, жеті қыз туған ғой, оны вообще жоқ болу жоқ. Жеті қыз туып қоямын ба деп уайымдап сөйтіп жүріп, әйде осы дүниеге келгенде қатты қуандым. Сөйтіп, ол мен біздің... Айға, шек қарындалыңдар. Не, жарайды қазір. Біз енді мына бауырсақты қалай тастап кетеміз? Бауырсақты қоя тұрайық та, шек қарынға барайық. Ал жақсы, қымбатты көрермен, ендеше бауырсақты қоя тұрайық, қазір шек қарын тазалаймыз. Шыны керек, шек қарынды мен өмір тазалап көрмеген ауылда өссем де, шек қарын тазалайтын кезде қашып кететін едім. Енді бүгін ұят болады, қашып кете алмаймын сізден. Мынадай ауырды көтілмегеніне шешіліп отыр маған. Аш шегін алып аламыз қазір. Ұзын болады тоқшы. Аш шегші. Тоқшы өліп. Қысқан болады. Бұны өріп, ет астанда бірге асып жіберемін ғой. Балалар жейді ма? Жоқ, қазір бұл балалар жемейтін болды ғой. Бұрын өзіміз жейтіміз бала кезімізде. Мынау таудан ағып жатқан бұлақ, иә, менің түсінгенім. Иә. Ішетін су осы бұлақтан алына ма? Иә, осы бұлақтан таңертең ерте алып аламыз. Ауылдан қалаға барған уақытта судың дәмін сезесіз бе? Иә, сеземін. Ішкіңіз келмейді. Қаланың суын ішкім келмейді. Ішсең бір дәм бар, бөлек бір дәм бар ше. Ал мына біздің ағып жатқан суды дәм сезбеймін, бір әйбет тәтті сияқты. Тоқтасын мынау тоқты ма? Құнан ішек.
қойды сіз неше минутта жығып дейсіз? Жалпы асықпа сойып жатырмыз, асық. Сойсақ бір 15-20 минутта жылып деп боламыз. Бұрын бала кезімде ағаларымызда есімде үсті бірдеңен жақсы жүретін ол не? Ол қойдың төстігі ғой, төсті шаптасып тұратын темірсек. Ой, ол неге жапсырады? Неге кішкентай кезде атамыз атың жүйрік болсын деп сөйтіп жапсыратын. Жиі қой соясыздар ма? Иә. Аптасына неше рет қой сойыңдар? Осы аптада екі қой сойдық қой. Оның бәрін кім жейді? Қонақ келеді үйге. Кісілер келеді. Мына жерде де қой ет тұр. Осылай кептіресіздер. Иә. Қала дикке ет салмаймыз, өстіп кептіріп аламыз. Мына тауықты бағанадан бері байқап жүрмін, бұл тауық па дейсіз ба? Бұл дәкен тауық деген, төбелесетін тауықтардың тұқымы ғой. Мұны да соясыз ба ертең? Жоқ. Менің бір дос балам бар, осы тауықпен айналысып өзі сөйтіп жүреді. Содан алып келгем, жұмыртқасын алып келіп, осы өзіміздің әдеттегі тауықтарға бастырып. Мына жерде жылан болады. Соған мына тауық жақсы болады. Жылан жолатпайды дейді. Қойыңызшы. Иә. Тауық жыланды сонда өлтіре ала ма? Өлтіреді. Көзін шоқып алады тауық. Өнген жыланды жұта береді. Жұту деген бір қарап отырсақ сенбейтін ертегі сияқты. Өзіңіз көрдіңіз бе көзіңізді? Көрдім. Қалай болды? Баяғыда шөп жауып жатқанда тауық болған бізде. Айғайлап тауық бақырдық қоқақтап. Сонымен не болып қалды деп жүгіріп барсам, бір жіңішке жыланды өлтіріп алғанда шоқып шоқып. Соны жұтып жатыр ғой. Ой, мына түспей қалған екен. Түскен жоқ қой, түскен. Қатты тартты. Мықты. Тарт. Лай топта. Мына жерде сынық салып жатыр апамыз. Аяна немересі қолын қайырып алған ау деймін. Аянаның қиналғанын көріп мен қиналып кеттім ғой. Апа, бұрыннан саласыз ба сынықты? Бұрыннан саламын. Мен жас кезімнен бері саламын, сынықпен айналысам. Жоқ. Сонда мынау қолмен ұстап отырып, сүйектің қай жерде жылжып жатқанын сезесіз бе? Мына буын ғой. Буын мынау жарылып сынса, болмаса былай сызық кетсе, қол біледі оны. Мына салып жүрген қол бәлен қай жылдан бері біледі ғой. Негізі біздің қолда энергия, қолда бар, алақанда ғой екі қолда. Дәрімен жаңа кір сабынды пайдаланып отырсыз, иә? Мына кір сабын қол істейді ғой. Иә. Өңге салғанда мына сүйекке тигенде былай жылжытуға шапшын береді да былай тайғанатып қолды. Өңге мына кір сабын мына сіппейді, менерге тарту байлатпайды. Ой, Майра, мен ана жақта әңгіме айтып жүргенде ұрсақ түсіріп тастапсыз ғой. Иә. Біте берсін деймін. Қандай тәтті. Дәмді болды ба? Дәмді. Тоқтасын айтады, аптасына екі рет қой сойылады деді. Сіз аптасына неше рет борсақ пісіресіз? Аптасына пісірмеймін, бір қонақтар келіп жатқан кезде, иә, сіздерде. Балалардың жегісі келген кезде пісіремін. Сіздің бауырсағыңыздың рецепті қандай? Сол кәдімгі тұзы, сүті, суын құйып, сол кішкене майонез салып жұмсақтау болсын деп, май қосып кішкене сөйтіп-сөйтіп илеймін. Майым күйіп кетпесін. Мына майды құйып алып, иә, далаға төгейін деп жатсыз ба, әлде басқа нәрсеге пайдаланасыз ба? Жоқ, келесі бір-екі нан пісіремін, содан кейін ары қарай төгіп тастаймыз ғой, қатты күйіп кетеді ғой. Біз кішкене үнемдейміз ғой ауылда. Қараңыздаршы, үлкен қазанды Майра бір өзі төңкере салды. Сенагүл апай қазір бізге тамақтың аты қалай еді? Шыжымыжы. Шыжымыжы, иә? Иә. Шыжымыжы деген тағам жасап дайындап көрсетіп жатыр. Құрамы қандай? Құрамы бауыр, күріш,
Сосын бұлар құйрық туралады. Сонан пияз. Сонан ана дәмдендіргіштерді қосып, барластырып, біраз сұйық май құйып. Сосын бүйенге құямыз. Бүйенді қаладың таппасақ, немен ауыстыруға болады? Бүйенді дайындағымыз келсе. Бүйенді қаладан таппасаң әлге даяр не айландырады ғой. Шұжық айландыратын бір не бар. Содан жасысында болады, базардан алып. Негізі осы тағамды мен өте жақсы көремін. Өзімнің туған жерімнен арнайы дайындатып алдырдым. Пойыз арқылы салып жібереді, 2-3 күн күтіп жүремін. Бірақ Алматыдан таппадым, шынымды айтсам, сатып алайын деп іздеймін ғой. Өте дәмді тағам, қыздар, жасап көрсеңіздер болады. Неге шыжы, мыжы? Енді бұл енді бұрыннан енді әлгі үлкен соғым сойылып күзде. Соғым басы беріп жатады ғой енді өзіміздің қазақи. Сол кездерде көбінесе сол соғым кезеңінде жасалады. Осы тағам. Соның өйін қой сойған кезде бір жасалады. Мейма қонақ келгенде жасаймыз, енді басқа уақытта әуірес көбірек жасай бермейміз. Қазақтың мүмкін мыжы деген сөзінен шыққан шығар, мыжып салып. Сондай болатын болуы мүмкін, сол мыжып. Жақсы, рахмет. Ескереміз рецептін. Жүркіліңіз қазанға салайық мынаны. Етті салып қойғамыз жаңа, қайнаған жоқ әлі. Енді салдық. Кішкене ғана от жақ қойғамыз ғой. Екіншісін салайын ба, салмай? Екіншісін. Мына шыжы-мыжыны бірден тесесіз бе? Қайнағанын енді тесіп қоямыз, е. Кезекті толтырып салып қоямыз қазір. Сосын асықпай жанып, 2 сағатта піседі ғой, дайын болады. Мен де бала күнде ағамның, Шопан ағамыздың үйіне қонаққа баратын едік, сонда тезекті ретін едік. Иә, сол қазір тезектің толтырып қап. Қанжақтан теріп келейік пе? Қайдан айттым? Жүре екені сол. Қой, мына жерге қояйық. Мұны ғой сынған жоқсыз. Сізге еріп мен де біраз жұмыс жасап алдым. Шаршадым. Отырып демалайықшы кішкене. Енді Майра, сізде құрбыларыңыз сияқты әдемі киініп, бір жерге барып, дүкенге барып, киім сатып алып, әшекей тағынып алып жүргіңіз келетін шығар. Әрине. Сөйтіп жүргім келеді. Солар құсап жүргім, енді солар құсап та жүрем енді арасында ше, үнемі болмаса да енді арасында тойға барған кезде, соларға кездескен кезде сөйтіп жүремін. Енді мына жақта малда жүрсең, үнемі үйтіп таптаза болып киініп үйтіп жүре алмайсың ғой. Өзіңізді қалай күтесіз? Үйде кәдімгі табиғи сүтпен, әлгі саумалмен жылқы сауамыз ғой жазға бір жазда ше. Сол кездерде сондайлар жағып, сөйтіп не қылып, сөйтіп қана күтініп жүрем. Ішкеніміз айран, сүт, қымыз болғаннан кейін ба әйтеуір. Балаларымда тұмау тимейді. Мен сізге бір сыйлығым бар. Мынадай күшті әшекей бұйымды. Рахмет. Тағып жүріңіз. Рахмет. Рахмет. Қандай адам үсті жағымен еп қайнап пісіп жатыр. Ой, қайнаға қазан қайнатып кеткенсіз ба? Иә, қазан қайнат. Бағанан бері түсірімнен қолдарың тимеді ғой, сосын не істеймін сені? Келіп түсірмеған. Рахмет, жақсы болды ғой, қазанымды қайната бересіз. Шыжбен деген мынау, ет деген мынау қандай адам пісті ғой мені. Басқа шаруамды тындыра берейін мен. Тындыра бер, мен қысырамын. Көріп отырсыздар. Біздің бүгінгі кейіпкерлеріміз ен далада жалғыз өздері түтін түтетіп отырса да, ешкімге қол жаймай берекелі өмір сүріп жатыр. Құрт пен майы, ыстық наны, бауырсағы, ірімшігі дастарханында. Жалпы кез келген жерде берекелі өмір сүруге болатын осы екі кейіпкерімізге қарап білуге болады. Апа, Майра екеуіңіздің сырттарыңыздан бақылап қарап отырсам, араларыңызда сондай бір мейірім, жылылық байқалады. Келінді сол келген күннен бастап осылай
қызыңыздай ұстадыңыз ба, әлде басында қатты болдыңыз ба? Жоқ, келінім келген күннен бастап осындай ұстадым. Келінім келді, біз мына келінменен еме арасында тату бірлігіміз бар. Мен айтқан тілімді алады, тыңдайды. Бұның айтқанынан мен тыңдайым, қосыламын. Екеміз бұлай шешесі мен қыз сияқтымыз. Олар деген бір үйдің жас баласы, бір үйде еркін өскен ел олар бұлай айтқанда. Майра алғаш келін болып түскен кезде бір нәрсені дұрыс жасамаған, тамақты дұрыс пісіре алмай қалған кездер болды ма, есіңізде ме? Қалай үйреттіңіз? Болды. Енді оны мынаны былай істеп алам, мынаны былай істе дедім. Бір айтқанымды қайталамады. Бір айтқан бойда істеді, қайталамады. Оның кішкене ары өзінің мына зердесінде бар ғой. Иә. Басында бұда сылдыр болды. Сондай ма? Кейін де оңшалды. Сылдыр келін болса ұрсар едім. Ене бірде ұрсады, бірде жақсы көреді, сөйті-сөйті келін тәрбиелейді ғой. Маңырап ана жақтан мал келе жатыр. Ендеше тоқтасын екеуміз сол малды түгендеуге барам. Нат жуас па? Тоқтасын. Бұрын атқа отырып көріп бедіңіз? Олай енді шаба алмайым да, бірақ. Бісмилла. Мені отырып көріпсіз ғой. Ал енді кеттік мал жинауға. Ал кеттік. Жүр. Ма қозғалмайды ғой. Қазір қозғалады. Ал тоқтасын, суретке түсіп алайық. Аяна түсір. Тоқтасын, қанша мал бар мына жерде? Мен негізі жылқы мен сиыр қараймын ғой. Жылқыдан бір 200-дей бар. Сиырдан бір 150-дей бар. Бұзауын қосқан? Олай, жоқ, бұзауынан бөлек ірі бас. Әзір бір 40-та сиыр туды. Жылқыдан бір 60-70 туды. Бала күннен бері малды бағып келе жатсыз, бірақ дегенмен де қиналатын кездеріңіз бола ма? Қиналады енді. Бұрынғылар айтқан ғой, малшының бір көрген күн хан көрмейді, бір көрген күн ит көрмейді деп. Енді жауын шашындар бар, көктемде төл мезгілі бар, қиналатын кез. Қыстың күні қиналады, жаздың күні жайлауға шыққан кезде рахат. Қымызын ішесің, айраның, май құртың, қаймағың бар. Мал келе жатыр, енді малдың алдынан шығатын уақыт болып кетті. Ал қарындасым, мен себет жағақ. Күн кеш кірді. Мынау арнайы құрылғы қай жерден бұл қуат алады? Бұл күн нұрынан қуат алады. Күннің астына қоясыз ба? Тәрелкесі бар. Соны күнге қаратып, күн қалай қай жақтан шықса, соны қаратып қойсыз. Соны келеді де мынаған жалғана. Мынау арқылы жария қалады. Мынау күн нұрының жарияты. Мынау қанша көгі бар? Қанша тоқ бар сонда? 12 вольт деген ол қаншаға жетеді? Енді мына жерде тұр ғой 2. Мына полный болса, бір күнге полный жетеді. Мына қазір 2. 2 тұр, 3 сағат, 4 сағатқа жетеді. Содан кейін ұшып қала ма? Иә, сосын ұшады. Үш қызыңыз сізге әке ретінде нені оқытырды, нені ұғындырды? Мен бірінші қызым туылған кезде балалы болғанын сезбеген. Енді екінші қызым туылған кезде де атасы мен апасы бақты, бірінші қыз мен екінші қызды. Ол кезде онша сезінбедім. Олар маған жақын болмады да, бірақ қатты жақсы көрдім оларды. Ал үшінші қызым туылғанда
Сол кезде өзімнің әке екенім қатты сенемін. Өйткені ол қатты жақын болды маған. Менсіз ұйықтамайтын болды. Менсіз тамақ ішпейтін болды. Мен бір жаққа кетсем, мен келгенше күтіп отыратын болды. Қатты жақсы болды. Ол да мен жақсы көрді, мен де қатты жақсы көрдім. Әке махаббатын ұқтырған сол үшінші қыз болып тұр ғой. Одан мен Нұрислам дүниеге келді. Нұрислам тіпті әке екенімді мойныма ауыр жүк артқанымды сезіндірген осы Нұрислам болды. Мына телевизорды қосып, қыз бен жігіт болып түнде осы жерде шай ішетін сияқтысыздар е, мен түсінгенім. Балаларымыз бүгін ерте ұйықтап қалды, болмаса бала шағамен көретін деді. Үйдің берекесі әйелде дейді. Әйел мен ердің ара қатынасындағы бақыт формуласы қандай? Бастысы бір-бірін түсінсе, бір-бірін сыйласа, құрметтесе, бір-біріне ақыл кеңесін берсе. Енді ер мен әйел бір семьяның мүшесі ғой. Бастысы шаңырағын шайқатпай, отбасын түсіп алып жүрсе. Майраға соңғы рет қандай сыйлық жасадыңыз? 8 наурыз. Бір сыйлайсыз ба? Мен күн сыйлап көрмеппін. Тығырақтың бәрі бұл анда мында. Мал түгенде болып шыққанда гүл көрсем үзіп әкеп беремін. Мына маужырап ұйықтап жатқан балаларыңыздың ұйқысы әрдайым осылай тыныш болу үшін тағы көкейіңізде қандай мақсаттар барар? Балаларымыздың ұйқысы тыныш болу үшін отбасымызды бақыттап, осылар елдің қорына қолына қаратып, тірлігімізді істеп сыйласып, бақытты отбасы болсақ, әкесі мен шешесі жанында болса, олар да бақытты. Бәрекелді. Осылар менің бақытым, біз осылардың бақыты. Сол бақыттан айт. Ендеше шайларыңызға рахмет. Сағат 12-ден кетіп қалыпты. Ұйықтайық. Ертерек демалайық. Ертең таңертең тағы ерте тұрып шығаратын малымыз бар, сауатын сиырымыз бар. Тіршілік жалғаса береді. Шіркін қазақтың кең жазира даласы. Жылқы кісінеп жатыр, қой маңырап жатыр. Жер жасыл кілемдей әдемі. Мынау қазіргі заманның депрессия деген ауруы бар ғой, көп кездесетін. Ауылға келіңіздер, ешқандай депрессия болмай құтыласыздар. Табиғат аясында отырып осылай өзімен өзің оңаша қалып, ой елегінен көп нәрсені өткізуге болады.